жүйесі. Орталық бізде әлбетте гипофиз гипоталамус жүйесімен басқарылады. Яғни бізде ең маңызды жақта гипофиз, эндокрин жүйенің ең негізгі орталығы басқарады. Сол гипоталамус гипофиз арқылы басқа эндокринді бездер әсер етеді. Бізде жалпы гипофизде арнайы ядролар бар. Супраоптикалық ядро, паравентрикулярлы ядро деген. Тағы не бар орталықта? Орталықта гипофиз бен гипоталамуста басқа не бар тағы? Эпифиз бар. Эпифиз. Орталық. Орталық. Артында бөлім бар. Екі түрде. Үшеуін осы үшеуін бізде орталық. Бізде жалпы гипофиз ол бізде басқа шеткі эндокрин жүйелерге релизинг факторлар арқылы әсер етеді. Релизинг фактор ол бізде статин және либерилин болып бөлінеді. Либерин бізде 7 либерин белгілі. Қазіргі зерттеу бойынша 3 статин белгілі. Яғни либерин деген бізде осы гипоталамуста түзіліп, бізде гипофиздің біздің өзінің бөлігі аденогипофиз, нейрогипофиз бөлінеді. Осы гипофизге әсер етіп, либерин біздің мына жақтан белгілі бір гормондардың синтезін басқарады. Яғни осы гипофизден синтезделіп, осы бізде қан тамыр жүйесі арқылы бүкіл ағза таралып өзінің эндокринді бездеріне барады. Либерин. Либерин мына жақта гипофиздің гормон синтезі. Статин бізде осы жақта гипофиздегі гормон синтезін тежеп тастайды. Жалпы гипофизге гипоталамус тез басқарады. Сонымен гипофиздің алдыңғы бөлігі қалай аталады? Аденогипофиз. Бізде осы ортаңғы бөлігі? Гипофиздің ортаңғы бөлігі артқы нейрогипофиз. Бізде жалпы гипофизге әсер ету үшін бізде гипоталамустан осы нейрогипофизге аксондар келеді. Нейросекреторлы жас жолдар. Осы аксондар арқылы бізде жаңағы либерин статиндер келеді. Осы аксондар бойымен келеді. Қай бөлігіне келеді? Нейрогипофиз артқы бөлігіне. Артқы бөлігі, дұрыс айтасың, нейросекреторлы жолмен байланысады. Аксондар келіп, осы жақта бізде, осы жақта артқы бөлігі бізде окситоцин, антидиуретикалық гормон немесе вазопрессин бөлінеді. Яғни осы жаққа келіп, қасына қысқартып бастады. Бұл жерде гипоталамустың құрылысын айтатын болсақ, онда бірнеше ядролар бар. Соның қандай ядросынан бөлінеді гипоталамустың? Антидиуретикалық. Вазопрессин бізде паравентрикулярлы, вазопрессин бізде супраоптикалық. Жалпы осы жаққа онда гипоталамуста екі ядро салынса, ана атогыңыз бөлінеді супраоптикалық деп қойыңыз, СА деп, СО деп, анау паравентрикулярлы. Жалпы осы бізде яғни артқысына әсер етсе осы екі гормон синтезделеді. Ал бірақ бізде одан бөлек бізде ортаңғы және алдыңғы бөлік бар. Ол жақта бізде аксондар болмағандықтан ол жаққа қан тамырларының торы арқылы әсер етеді. Яғни осы қан тамыры қандай шеңбер? гипофиздік артериясының торы арқылы әсер етеді. Осы алдында бізде көптеген гормондар бөлінеді. Ол бізде жаңағы өсу гормоны, бүйректерге әсер ететін гормон, қалқанша безіне әсер ететін гормон, ұйқы безіне әсер ететін гормон және де жыныс жүйесіне, жыныс бездеріне әсер ететін гормон. Сонда гуморальдық жолмен бөлінеді, ана нейросекреторлық болса, анау гуморальдық жолмен аденогипофизбен байланысады. Енді аденогипофиздің гормондарын жаза қойыңыз. Аденогипофиздің гормондары қандай? Либериндер ғана жазамыз ғой, иә? Жоқ, гормонның атын жазып аласыздар бірінші. Ал релизинг фактор кезде ғана либерин статинге бөліп айтасыздар. Гонадотропин немесе тропты гормондар болады. Құрамы жағынан жаңағы белокты, пептидті қосылыстар, иә?